Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен шоколадты сметанник жасайтын боламыз. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал бастайық, біз ең алдымен қамырын жасайтын боламыз. Қамырына бізге сары май қажет болады. Сары майды ерітіп, оның үстіне бір жұмыртқа қосып, барлығын жақсылап, бір келке етіп араластырып шығамыз. Оның үстіне сахарная пудра, яғни қантының тағын қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Оның үстіне ситадан өткізіп, ұн қосамыз. Араластырып, қамырымызды илейміз. Оның үстіне бір чай қасық қопсытқыш қосып, барлығын жақсылап араластырып, қамырымызды жақсылап илейтін боламыз. Дайын болған қамырымызды жарты сағатқа салафанға салып, холодильнике салып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Салмасына бізге бір плиточный шоколад қажет болады. Оның барлығын видеода көрсетілгендей бөліктерге бөліп, және де сары май қосып, ерітеміз. Бөлек ыдысқа бір жұмыртқа салып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне 5 чай қасық қант қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Енді жаңағы еріген шоколад пен сары майымызды осы жұмыртқаның үстіне қосамыз. Барлығын бір келке етіп араластырып шығамыз. Жақсылап араластырылғаннан кейін оның үстіне 20%-тық 400 грамм қаймақ қосамыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Осының үстіне 3 чай қасық какао қосамыз, барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Осымен біздің салмамыз дайын болды. Енді формамызды дайындаймыз. Формамыздың ішіне сары майды жағып шығамыз. Видеода көрсетілгенде етіп барлық жағына тегізіп. Енді холодильникте тұрған қамырымызды шығарып, ұқтаудың көмегімен немесе қолдың көмегімен домалақ формаға келтіріп, формаға салатын боламыз. Видеода көрсетілгенде еті барлығын жасап шығамыз, шетінен бортиктар шығарамыз. Thank you.
вилканы пайдаланамыз, осының көмегімен бортиктарда осылай сәндеп шығамыз, тегістейміз, және де қамырдың ортасын көтеріліп кетпес үшін тесіп шығамыз. Формамызды дайындағаннан кейін, оның ішіне шоколадты салмамызды құямыз. Қызып тұрған 160 градус духовкада 1 сағат көлемінде пісіріп аламыз. Осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Аз болсын!